Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл Қазбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Достар, егер де біздің арнаға тіркелмеген болсаңыздар, обязательно тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Сонымен қатар менің соңғы видеороликтерімді көрмесеңіздер, оны да көріп кетулеріңізді сұраймын. Ал біз бастаймыз. Достар, ақша табу үшін менің YouTube каналымдағы осы видеоның опциясына басып, менің телеграм каналыма тіркелесіздер. Бұл жерде алдындағы сайттардан біз ақша шығаратын боламыз және де жаңа проектті сіздерге көрсететін боламын. Сондықтан менің осы видеомды до конца көрулеріңізді сұраймын. Бірінші сайттан мен Bon Appetit'тен қазір вывод жасайтын боламын. Достар, ақшаны шығару үшін «Сбор продукции» деген батырманы басамыз. Одан кейін мына жерде «Собрать блюдо» деген батырманы тағы да басамыз. Одан кейін сіздерге «Продажа продукции» деген батырманы басуды ұсынамын. Бұл жерде біз тапқан блюдоларымызды сереброға айырбастайтын боламыз. Одан кейін «Обменять все» деген батырманы басамыз. Бұл жерде бізде 203 серебро выводқа шығады екен. Сол батырманы басамыз. 203 деген пәрменді тердім. «Заказать выплату» деген батырманы басамын. «Выплачено» деп тұр. Енді біз Payeer кошелекке барамыз. Міне, достар, мен Payeer кошелегіме келдім. Бұл жерде мен история транзакцияды көретін боламын. Міне, «Выплата пользователей проекта bonappetit game.ru» деп тұр. Майнингке кіретін боламыз. Бұл жерде де мен сіздерге выводты көрсететін боламын. Бұл жерде ең алдымен «Сбор прибыли» деген батырманы басамыз. Міне, жиналған монеталарды «Собрать все» деген батырмаға басу арқылы жинаймыз. Одан кейін покупкадағы сереброларды осы жерде майнер сатып алу арқылы ақшамызды екі есе көбейтеміз және де выводқа салынған ақшаларды дәл қазір шығаратын боламыз. «Заказать выплату» деген батырманы бастым. «Выплачено» деп тұр. Payeer кошелекке кіретін боламын. Міне, история транзакция кірдім. «Выполнено», яғни бұл проекттің аты жазылмайды, бірақ ақша келіп түсті. Міне, көріп отқандарыңыздай, жаңа проекттен кейін ақша келіп түсті. Экономическая игра кальмара деген жерден ақша шығаратын боламыз. Бұл жерде де кіреміз. «Я не робот» деген батырманы басамыз. «Войти» деген батырманы басамыз. Мына жерде білмейтін болсаңыздар, «Игровой доход» деген батырманы басамыз. Одан кейін «Собрать прибыль» деген батырманы тағы да басамыз. Мына жерге келіп, выплатаға жиналып жатыр. Бұл жерде «Игровой доход» деген батырманы басқаннан кейін сіздер осы жерде фишкалар жинайды. Фишкалар жинау арқылы вонгқа айырбастайсыздар. 16 вонг ол 1 рубль ретінде есептеледі. Ал ақшаларыңызды көбейту үшін «Купить игроков» деген батырманы басасыздар. Мына жерде менде 131 вонг бар, бірақ маған сатып алу үшін 161 вонг қажет. Сол үшін мен әзірге ала алмаймын. Мен тек қазір вывод жасайтын боламын. 19 вонг деп теретін боламын. «Сделать выплату» деген батырманы басамыз. «Выплачен» деп тұр. Міне, история транзакциядан 1,17 рубль игра в кальмарадан келді, яғни бұл сайтта төлеп жатыр. Енді, достар, бүгінгі таңдағы қазір жаңа проектімді ұсынатын боламын. Оның ссылкасы осы видео YouTube каналға шыққаннан кейін телеграмға жарияланатын болады. Достар, менің жаңа проектім осы Airmoney Biz деп аталады. Бұл проекттің жасап жатқанына 3 күн толды. Яғни қарап отырсаңыздар, 24 сағатта 255 адам шақырылыпты. Бұл жерде 1415 адам тіркелген. Ең бастысы, ең прибыльный, бұл жерде сіздер тіркелгенге 300 рубль беріледі. Сонымен қатар сіз достарыңызды тарту арқылы 2,5 рубль ала алатын боласыздар. Ал егер де сіздер 100 адам шақыратын болсаңыздар, 250 рубльдай ақша жинай аласыздар. Бұл жерге «Введите email» дегендерге өздеріңіздің регистрациядан өткен емейлдарыңызды «Войти» деп, личный кабинетке кіретін боласыздар. Міне, бұл жерде личный доход мен әлі сатып алған жоқпын. Менде покупта 3000 серебро тұр. Ол үшін мен бірінші «Пополнить баланс» деген батырманы басамын. Бұл жерде ақшасыз кірмейтін болсаңыздар, сіздер выводқа шығара алмайсыздар, соны біліңіздер. Бұл жерде мен 30 рубльға кіретін боламын. «Пополнить баланс» деген батырманы басамыз. «Оплатить и получить серебро» деген батырманы басамыз. Яғни біздің Payeer кошелекке кірді. Бұл жерде Payeerден «Рублевой» деген батырманы басамыз. Итог бізде 30 рубль екен, яғни без комиссиясыз екен. Ол да бір плюс деп ойлаймын. Міне, Payeer кошелекке біз логинімізді тереміз. «Далее» деген батырманы басатын боламыз. Мен қазір подтвердить ететін боламын. Подтвердить еттім. Міне, дәл қазір де, міне, «Вход кошелек» деп келіп тұр екен. Міне, менің балансыма 36 мың серебра бар. Енді бұл жерде мен «Мои самолеты» деген батырманы басамын. 36 мыңға мен Боинг деген бір самолетті көбейтетіп алдым. Одан кейін 1000 серебрасына мен мынау Airbus'ты сатып алатын болдым. Міне, мен сатып алдым. Бұл жерде мен «Мои самолеты» деген батырманы емес, қателесіп басып жіберіппін. «Сбор прибыли» деген батырманы басамын. Міне, менде уже 19 монет жиылып тұр. Бұл жерде менің доходымды көретін болсам, «Мой профиль» деген батырманы басамын. Мен күніне 4 рубль, айына 152 рубль табады екенмін. Достар, бұл жаңа проектке тіркеліп кетіңіздер, өте керемет ақша еселейміз деп ойлаймын. Бүгінге менің осы проектім аяқталды. Сіздермен болған мен, Казбизнес арнасы.